Olmaz da ne var? Kadar mutlak bugün Muhammed Hayder Bulat yatına atarız. Mülket Mülisiyet'in tarihinde bir girişletin bir şey kurup bu sebep iskin umumadı boyunca disertasyon şeyimiz başlık. Allah aşkına bizim kardeşimiz, doktorantımız Kamal Hanım Marşan disertasyon kurup oldu. Meclisi için alıyoruz. Şimdi bu sebep değil bizde disertasyon kilisler buradan. Bu nedenle yani o sus araştırı, педатехникал құрылымдар, мирасы, үш мүтіба сақырына себе деген сонда мамандықтар бойынша бізде картографы келді, фабрикта жатып, графимия саласы бойынша біз енді тұңғыш рет ашып отырмыз. Бұл енді тұрысшылар, сөйлеп өздерін жасып естір, әдет өлкесі, жамбыл облысы біздің аймақ кезінде бүкіл химия фосфор өндірісінің орталығы болды. Қазір енді әрине көп өндірісте мекемелер жабылып қалды, бірақ Қазфосфат енді қайтадан жаңарып жұмысын жандандырып жатыр. Еврохим де біздің мынау Ақшуда, Қаратауда жаңатас өлкелерінде қазір өзінің құрылыс жұмыстарын жасап жаңа зауыттар қосып отыр. Осыған байланысты енді химия саласына ғылыми кадр даярлау енді біздің облысым үшін көкжекті мәселелеріне арланып отыр. Сонымен қатар енді жақсы білесіздер, енді біз аймақтық университет болғаннан кейін негізгі мәселе біз өзімізге өзіміз ғылыми және ғылыми педагогика кадрлар даярлау бұл өзекті мәселелердің бірі. Осы айтқан кезде подготовка собственных научных кадров дейміз. Себебі біз енді Алматы сияқты үлкен мегаполис емеспіз, біз нұр сұлтан қаласы емеспіз. Әрине біз сырттан да шақыруға болып, бірең сайын адам сырттан шақырғанның өзінде оларға ерекше жағдай жасау керек, қомақты жалақы беру, пәтермен қамтамасыз ету керек, басқа да бір әлеуметтік пакетті жасау керек. Сондықтан бұл енді бұл шақыру біздің мәселені шешіп жатқан жоқ. Осы біз екінші жолмен қарай жатырмыз, өзімізге өзіміз қадыр дайындау. Соған байланысты мына докторатурадан жаңа бағдарламаларды ашып жатырмыз. Шетелдік жоғары оқу орындарынан бірлескен білім бағдарламаларын ашып жатырмыз. Сәлбесін образовательный программа дейміз. Кеше ғана бізге 41 білім бағдарламасы бойынша халықаралық мамандардың аккредитациясымыз жақсы өтті. Бүгін қазір мына министрліктің реестріне 210 бағдарлама дайындап, олардың 197-сі қазір қабылданып реестрге бекітілді. Сол үшін қазір осы докторантурадамыз сондай білім бағдарламаларын көбейту мәселесіне көп жұмыс жасап жатырмыз. Сондықтан енді мен ең алдымен бүгінгі бірінші диссертациялық кеңестің отырысы құтты болсын. Жұмыстарыңызға сәттілік табыс тілеймін. Енді диссертациялық кеңестің құрамына біз 6 университет пен ғылыми мекемелердің өкілдерін шақырдық. Енді өзіміздің университеттен бөлек Сокольский атындағы институт, әл-фараби атындағы қазақ ұлттық университет, абай атындағы қазақ ұлттық педагогикалық университет. Сол үшін біздің шақыруымызды қабылдап, келісім беріп осы диссертациялық кеңеске мүше болғандарыңызға мен өз атымнан үлкен ризашылық білдіремін. Енді сәттілік тілеймін. Маржан біздің енді алғашқы өзіміздің қарлығашымыз. Мүшеден шықты, сыртқы оқыды. Біздің университеттің енді қоғамдық әлеуметтік саяси барлық жұмыстарына белсене қатысып жүрген бастықтарды ұстайтындай өзіміздің жас маманымыз. Сонымен әр жақсы болсын. Жұмыстарыңыз сәттілік тілеймін. Біздің енді уақытты комитетіңізді алғашқы рет енді осы диссертациялық кеңесті басқарып төрайымы болып отыр. Сіздің жұмысыңызды сәттілік. Енді сіздің заңды орныңыз осы. Орныңызға отырыңыздар. Жұмыстарыңызды бастай беріңіздер. Рахмет айтқаныңызға. Құрметті қатысушылар, бүгін 4-ші желтоқсан 2019 жылы 6-06-06-00 химия мамандығы бойынша диссертациялық кеңес мәжілісінің кворумы толық деп есептеймін. Диссертациялық кеңестің отырысынан
қатысу парағына сәйкес 6 мүше қатысып отыр. Диссертациялық кеңестің жұмысының басталуына қарсылық жоқ деп есептеймін. Ендеше диссертациялық кеңестің мәжілісін басталуға рұқсат етіңіздер. Бүгінгі докторлық диссертацияны қорғауға Қалмаханова Маржан Сейітқызының табиғи және бағаналы сазбалшықтардың көмегімен ағынды суларды абсорбция және каталитикалық сұйық асқын тотықпен тотықтыру әдісі арқылы тазарту тақырыбындағы диссертациялық жұмыстың отандық кеңесшісі химия ғылымдарының кандидаты қауымдастырылған профессор Масаримова Бақытгүл Қабыкенқызы, шетелдік кеңесші Хелдер Тейшера Гомес, PhD доктор, Браганса политехникалық университетінің профессоры. Сондықтан бүгінгі диссертациялық қорғау жұмысының отырысын жүргізуге диссертациялық кеңестің төрағасының орынбасары, химия ғылымдарының кандидаты профессор Тұңғатарова Светлана Александровнаға жұмысты жүргізуге рұқсат берулеріңізді сұраймын. Объявляется открытым. Повестка дня у всех на руках. Первым вопросом повестки дня является защита диссертации Калмахановой Маржан Сейітқызы на тему «Application of natural and recovery place in water treatment by absorption and catalytic wet peroxide oxidation», представленный на соискание степени доктора философии PhD по специальности 6.0.6.0.6.0.0 химия. Диссертационная работа выполнена на кафедре химии и химической технологии Тарасского государственного университета имени Булати и в ассоциированной инженерно-разделительной лаборатории и реакционной лаборатории катализа и материалов в Политехническом институте Казанского университета. Научные консультанты Масалимова Бахытгүл Қабыкеновна, кандидат химических наук, ассоциированный профессор, заведующий кафедрой химии и химической технологии ТАГУ имени Булати, Тарас, Казахстан. Холдер Тейшера Гомес, PhD профессор, заведующий кафедрой химии и биологической технологии Политехнического института Браганса, Португалия. Официальные рецензенты Ондарбаев, Ердос, Калимулаулы, доктор химических наук, профессор факультета химии и химической технологии КАЗГУ имени Аль-Фараби, Алматы, Казахстан, специальность 02 на районе 15. Назарбекова Саулия Палатовна, доктор химических наук, профессор кафедры химии ЮКГУ имени Аурзова, Шымкент, Казахстан, специальность 02 на районе 01. К защите диссертационная работа представлена впервые. Есть ли у членов Совета замечания по повестке дня? Замечаний нет. Повестка дня утверждается. Для ознакомления с личным делом диссертанта слово предоставляется ученому секретарю диссертационного совета, доктору PhD, ИО доцента кафедры химии и химической технологии Дарменбаевой Акмарал Сабирбековна. Уважаемые члены диссертационного совета, позвольте вас ознакомить с материалами, поступившими в диссертационный совет от соискателя Калмахановой Маржан Сейітқызы. Первое заявление соискателя о приеме диссертации в защите, подписанное от 1 ноября 2019 года, диссертация в твердом переплете и на электронном носителе, сведения о докторанте. Калмаханова Маржан Сейітқызы, казашка, 1990 года рождения. Место рождения – Жамбылская область, Байзакский район, село Сарыкемер. Имеет высшее образование. Окончила Евразийский национальный университет имени Гумилёва по специальности 050112 химия в 2007 году. Магистратура по специальности химия
Окончила в 2013 году, с сентября 2016 по май 2019 года обучалась в PhD-докторантуре Саратовского государственного университета имени Булати, специальности 6D06-6.00 химия. Замужем, имеет 3 детей. Личный листок, заверенный кадровой службой торговли имени Булати, копия трудовой книжки, нотариально заверенная копия диплома о высшем образовании с приложениями, копия транскрипта на 3 языках об освоении профессиональной учебной программы докторантуры, заверенная по месту учебы. Отзывы отечественного и зарубежного научных консультантов, заверенные по месту работы консультантов. Выписка из протокола расширенного заседания кафедры, где выполнялась диссертация с положительным заключением и рекомендации к защите, утвержденная проректором по науке. Отзывы официальных рецензентов, справка, выданная Национальным центром научно-технической экспертизы на антиплагиат, выписка из протокола заседания ученого совета ТОРГУ имени Булати об утверждении темы диссертации научных консультантов, а также список научных трудов, подписанный ученым секретарем ТОРГУ имени Булати и их копии. Имеется 15 научных трудов, из них 2 публикации опубликованы в зарубежном издании, имеющим не нулевой импакт фактор по данным базы научных журналов компании Glaco Science. 4 публикации в научных изданиях, рекомендованных Комитетом по контролю в сфере образования и науки Министерства образования и науки Республики Казахстан. 3 тезиса в сборниках материалов международных конференций, а также 5 тезисов в материалах зарубежных конференций. И 1 патент на полезную модель. Представленные материалы соответствуют всем требованиям, установленным типовым положением о диссертационном совете, утвержденным приказом министра образования и науки Республики Казахстан номер 126 от 31 марта 2011 года с изменениями от 18 мая 2012 года, а также приказом Министерства образования и науки номером 172 от 4 мая 2013 года и приказом Министерства образования и науки номером 56 от 21 января 2016 года. В защите допускается. Итак, спасибо. Какие будут вопросы к ученому секретарю, если искателю? Вопросов нет. Для изложения основного материала содержания диссертации снова предоставляется соискателю Калмухановой Маржану Васильевне. Good morning. Good morning, dear members of the Dissertation Council and the colleagues. I want to present my thesis work that I have done in the period of my doctoral study. The title of my thesis work, Application of Natural and Effluent Clays in Water Treatment by Adsorption and the Catalytic Wet Peroxide Oxidation. My supervisors, candidate of chemistry, Professor Masalimova Bakhtulkabakirovna, foreign supervisor, Professor Helder Teixeira Gomes from Braganza Polytechnic Institute, Portugal. The next slide shows what kind of problems we want to solve with our thesis work. We know that nowadays, in order to save natural resources, it's an important task. And one of the important resources is water. The main sources of water is industrial and domestic wastewaters that containing a lot of pollutants. And to remove these pollutants from wastewater is an important task. For it, inexpensive methods remove organic pollutants. Also, heavy metals is very urgent task for us. Every year, the volume of discharged water increasing, especially where it's rapidly growing population, and we decided to solve this problem with our methods. We prepare our pillar clays, catalyst for adsorption, and catalytic wet peroxide oxidation methods. The purpose of my study is the development of catalysts and adsorbents based on clays by their chemical modification, increasing the catalytic activity for the treatment of organic pollutant and the heavy metals by catalytic wet peroxide oxidation and adsorption methods. The next slide showing the materials and the reagents that we used in our work. Our attention was to find the natural resources from our region.
And the fluid, we took three natural clays. It's two natural clays from our Jambu region. It's Abjar deposits and the Karatau. And one natural clay is from most part of Kazakhstan, Kokshetau deposits. To directly use natural clays, it's limited their chemical structure, and we decided to prepare a new materials, it's called pillared clays. For it, our natural clays was modified with active metals. The salt of active metals is zirconia, zinc, iron, and copper. Pillared clays, it's a modification of natural clays with active metals. Pillared clays is one of the materials that have a high thermal stability and also very high life of porosity. All catalysis, we prepared 9 catalysis, 3 natural clays and 9 catalysis, pillared clays. All catalysis was studied the physical chemical characterizations. The next slide showing preparation of catalysis. Preparation of catalysis included two steps. First, it's preparation of the natural clays for the pillaring process, and the next step is preparation of pillared clays. The first step included to wash our natural clays with 2 mol hydrochloric acid. After this solution was stirring for 12 hours. After stirring, it was washed with water, temperature around 50 degrees until pH 6. And the final product was drying 110 degrees or for 12 hours. It was the first step. After washed natural clays was prepared for pillared clays. To prepare pillared clays, we need 2% of suspension natural clays was added for active metal solution. The active metal solution, it's, as I said, it's a salt of zirconia, zinc, iron and the copper. The pillaging solution was prepared with 0.2 mol of hydrogen sodium. Suspension 2% of suspension of natural clays and active metal solutions was stirring for 24 hours after it was filtered and drying around 80 degrees in oven. To stability, our pillared clays was calcinated for 2 hours, temperature around 550 degrees. Finally, we had our pillared clays to use for our methods. The next slide showing which methods we used to check the catalytic activity of our pillared clays, also the absorption capacity. The first, it was catalytic with peroxide oxidation. As oxygen was used hydrogen peroxide, all materials was checked as absorbance and as catalysis. The in oxidation process as model pollutant was used for nitrophenol. Polynitrophenol is one of the toxic and the dangerous organic compounds that may be contained in wastewater. And the catalytic wet peroxide oxidation methods is one of the best methods that can be that can remove these pollutants from wastewater. The results of oxidation process was checked by chromatographic analysis, total organic carbon, spectrophotometer analysis, and oxidation of polynitrophenol was calculated by kinetic modeling. Next methods is to check the absorption capacity of our materials. As model pollutant was used nickel, the results of absorption methods was controlled by atomic emission spectroscopy that we have in our department. The next slide started physicochemical characterization of our natural clays. As I said, our natural clays was it was first time that studied the physical chemical characterization. And the first, it was important to know which kind of mineral groups containing our natural clays. From X-ray diffraction of natural clays, we can say that our natural clays containing montmorillonite mineral groups that after was showed a very high catalytic activity in our oxidation process. The next slide showing chemical composition of natural and pillared clays. As you can see on the table, the natural clays is rich in iron and it's playing an important role on the decomposition of hydrogen peroxide. On the
to remove radicals, to present radicals on the solutions. Also, zirconia pillar clays and bimetallic irons in pillar clays, and also trimetallic iron copper zirconia pillar clays showed on the table, and also the volume of active metals that containing in our pillar clays. The next slide showing scanning electron microscopy. Here showing for our natural and pillar clays, but for all materials we studied all physicochemical characterizations. And compare natural and pillar clays, we can say that our natural clays have layered and smooth surface, but after pillaring process, the pillar clays have rough and porous surface. Next slide showing transmission electron microscopy. Transmission electron microscopy was studied for natural and pillar clays to compare how our active metals was situated on the surface of pillar clays. And on the pictures, you can see that on the pillar clays detected dark points on the surface of pillar clays, and we can see how our active metals situated on the surface of our pillar clays. The next slide showing transfer infrared spectroscopy. We saw transfer in infrared spectroscopy for natural clays which kind of mineral groups containing our natural clays. Also for pillar clays, the oxidation of active metals that contain our pillar clays. On the table showing the peaks around of which mineral groups and the oxygen active metals. The next slide shows thermogrammetric analysis. Thermogrammetric analysis give for us the weight of mass. It was between 9 and 12%. Also for Kokshita pillar clays, it was around temperature 750 degrees, and for Karatau it was around 300 and 550 degrees. Around this temperature it was shown that how was the mass, and in high temperature around 1000 degrees. The next slide is showing nitrogen azotrope isotherms. Nitrogen azotrope isotherms, it was compared the volume of porous, and we can see then pillar clays was higher on the porous and on the porosity compared with natural clays. On the table is showing the results, micro and the macro porous. The next slide showing the point of zero charge methods. This method I have done in Portugal to check the chemistry surface, and all natural clays, all pillar clays was checked by these methods. It was studied by pH drift, and natural clays showed basic pH, and for pillar clays it was natural characteristics around 6 pH and until 6.05. It means that when our pillar clays containing for acid solutions, the surface become positive, and in acid solutions they will be attracted negative anions in the solutions. For all methods was checked for natural and pillar clays. next slide showing the catalytic activity of for nitrophenol is abrupt pillar clays. As I said before, the nitrophenol was used as model pollutants. Hydrogen oxygen was as oxygen, and pH was around 3, and the temperature around 50 degrees. The reaction conditions was in mild conditions. In the first figure, you can see the results of catalytic lead peroxide oxidation. All materials was checked for 24 hours, and
total organic carbon results also showed, and the decomposition of hydrogen peroxide. On the table showing popular clays, and around 1 hour, our organic pollutants from nitrophenol was completely removed with condensation 100%. Also, the results of TOC results around 65, and around results of decomposition of hydrogen around 80-18% with hour around 8 hours. The next slide shows the catalytic activity for nitrophenol with carotopular clays. Also, all materials was checked for 24 hours. On the table was shown the results. If compared between pillared clays with carotau pillared clays, the best results given by trimetallic carotau. Around 1 hour, our model compound was completely removed with 100% percentage. Also resulting TOC and decomposition of hydrogen. The next slide showing catalytic activities for nitrophenol or cocci-tau pillared clays. The showing the catalytic with peroxide oxidation and compare with pillared clays, with natural clays and the pillared clays will show good results with pillared clays after modification of natural clays. And with cocci-tau pillared clays, the best results was also with trimetallic cocci-tau. And completely our model pollutant was removed after 2 hours, percentage around 199%. Also TOC results and the decomposition results. As I said, compared with natural and pillared clays, the good results was given by pillared clays. But compared with one metallic, two metallic and three metallic, the good results was shown with three metallic pillared clays. And this slide is showing between compared with these three metallic pillared clays. And also we can say that our catalysis that was modified with active metals, especially the three metallic pillared clays, was shown with very high catalytic activity. And it was a good result that our model component was removed around 1 hour for 100%. Next part, kinetic modeling. I can say that the kinetic modeling part is one of the important parts that we have for our results. On the figure, we can say the experimental experimental results fit with the modeling results. And you can say that experimental results was good fitted with model results. All kinetic modeling was calculated with first order rate and also was calculated their constant. To know the constant, we decided to know how our active, how our pillared clays having their catalytic activity. And compare with the results of constants, we can say that trimetallic Avjar and the trimetallic Karatau have a high catalytic activity. Also, the kinetic model was calculated with second order, but the good results, the fit was close for experimental parts, was calculated with first order rate. And all this calculation was done by Excel for all pillared and natural clays. Next slide showing detailed kinetic modeling for TOC contributions. TOC contributions. TOC is containing with TOC A, TOC B, TOC C. What is it? TOC A is our model pollutants for nitrophenol. TOC B is intermediate organic compounds on the solution after oxidation for nitrophenol. And the TOC C is the non-oxidizable products. I can say that first, after oxidation, the final product, it must be a non-oxidizable product, the hydrogen, carbon, and the water. And this TOC C is the last product that we have. On the first figure, we can see that experimental results and the model results situated to each other very close.
It means that our experimentals was less mistakes without that it's compared with model results. And this next figure showed, as I said, Tok-A-Tok-B-Tok-C, in which time our model pollutant was completely removed. And on the figure, we can say that in 36 minutes, our model pollutants go into oxidation. And on the middle, it was Tok-B, it's intermediate compounds. And at the end, it's final product, the deoxycarbon and the water. And all of these all results showing that our solutions that containing model compounds was completely poor. Next slide is showing absorption size of heavy metals. Absorption size of heavy metals, it was as a continuing further work. After oxidation, we want to check the absorption capacity. And this absorption method result was given the automatic emission electroscopy that we have in our department. But compared with natural and the pellet clays, in the absorption methods, the natural clays will show very good results compared with pellet clays. But with zirconia jar and with one metal campaign, zirconia jar and karatao kukshital, the absorption was going good. Around 90% of heavy metal, as model pollutant we use at nickel, was completely removed. And these figures showing the results for kukshital, abjar, and karatao pilaret clays. And finally, I want to say that our goals without this work was done. Our attention was to use our region natural clays, and for all natural clays, it was first time checked the and studied physical chemical characterization. All natural clays was modified with active metals as zirconia, iron, zinc, copper. After modification, we took our pellet clays and compared between natural and the pellet clays. The pellet clays was with high catalytic activity. Of course, we can say that active metals was larger than our surface of pellet clays. And with help with active metals, they have a high catalytic oxidation process in organic, it removes the pollutants, organic compounds. Also, we can say that it was first time that calculated oxidation for nitrophenol by kinetic modeling. And also was checked on absorption for heavy metals as nickel. And finally, it's my publication results with my thesis work. Was done around 14 articles with results thesis work and one model pollutant, one patent was used for model. Thank you for attention. Доклад закончен. Какие будут вопросы? Пожалуйста. Какие фирмы производят вот такие снаук? Казахский национальный университет имени Шахри. Машина это снова. Катализатор там давим давайте. Андрей, а что холдом? Металлдатор. Біз катализаторларды дайындау үшін алдымен біз активті металдардың белсенді металл әдістерін бір металды, екі металды және үш металды катализатор көрсетілген ғой. Осы бір метал катализатор үшін бір активті тұзы мен активті металмен сазбалшықты орналастырдық. Екінші екі компонентті, яғни негізі бағаналы тізбекті
қою үшін натрий OH гидроксиді қолданылған 10 миллимольдағы және осы қандай әдіспен совместно отырғызылған? Иә, совместно. Жоқ, жоқ, совместно. Совместно жаңа активті совместно одан кейін жаңағы сүзгеннен кейінгі және отырғызылған. Енді осының активтіліктері осы отырғызуына байланысты катализатордың активтілігі қалай әсер етеді төрт нитрофенол тотығуына әсері бар ма? Әртүрлі әдіспен отырғызу арқылы алынған катализатордың қандай әсер етеді соған? Жоқ, бұнда біз тек қана бір әдіс қана бір ғана әдіс қолдандық қой жаңағы бірге қосу арқылы. Иә, иә. Мұндай әдістерді былай жеке жеке тексерілген жоқ, тек мысалы тотықтырып төрт нитрофенолды біз 24 сағатта мысалы нөлден бастап 24 сағат аралығына дейін результаттарын тексеру арқылы қарап отырды. Ондағы жаңағы орталық аралық түскен органикалық қосылыстарды, одан кейінгі соңғы жағы тотылар және карбон деп айттым ғой, соның карбонның ішіндегі сандарды біліп отыру үшін. Аралық өнімдерін аралық өнімдерін слайдта көрсеткен кинетикалық модель жасау үшін аралық өнімдерді аралық өнімдер ол катехин, катехол, сол нелер органикалық қосылыстар. Иә, ең соңғы біздің соңғы өніміміз болды СУ2 және АШИКО. СУ2-ны біз жаңағы торлар және карбон әдісі арқылы қарадық. Бұның алдында біз литературалық әдебиеттік шолу жасаған кезімізде бір металдық, екі металдық және үш металдық әдістер жақсы каталитикалық сұйық каталитикалық эпероксид оксидейшн әдісінде жақсы нәтиже көрсеткенін көрдік. Бірақ біз осы металдарды қолданған кезде біздің табиғи сазбалшылар еш жерде әлі не істелмеген, зерттелмеген. Сосын біз осы активті металдарды қондырып көрдік. Бірақ зирконий, мысалы зирконий, алюминий, темір сияқты компоненттер олар жиі қолданады. Бірақ біз қолданған темір және цинк компоненті және темір мыс зирконий компоненті еш жерде қолданылмаған. Бірақ осы нәтижеге қарай үш компонентті жаңағы сазбалшығымыз бізде жақсы нәтиже беріп көрсетті. Тасымалдағыштың бетінде циркония қандай формада болады? Формада. Сіз көрсетіп, циркония екі үстінен ион түрінде да. Ол сол түрінде бола ма, әлде басқа түрде болады? Форма. Потому что әдебиеттерде басқа формада не түрде болады? Екі үстінен кездестіріп көрмейміз. Негізі жаңағы бағаналы сазбалшы ол жаңағы катион алмастық процесс жүреді ғой ол жерде. Катион алмастық процесс жүргенде біздің жаңағы циркониямыз катион түрінде барады. Иә, ион түрінде. Жоқ, циркония екі емес. Біз циркония хлор 4 тұзын қолдандық қой. Маңыздылығы өте зор бұл жерде қарайтын ғой. Бұл жерде циркония 2 плюс ионды түрінде. Таза, да? Жақсы. Бектен Неспанажы бар жүрді, мен оның доктор профессор. Қазақ педагогика университеті Абай атындағы. Мынандай сұрақ, сіз саз балшықтарды алыпсыз да, қаратау дейді, ақжар дейді, сонымен бір көп кетау. Осы саз балшықтардың функционалды топтары қалай болып есептелінді жаңағы ерекең айтты ғой, мынау неге байланысты, сонда механизм қалай түсіндіре аласыз, қандай топтар бар, функционалды топтар бар? Біз саз балшықтарымызды анықтаған кезде олар мантамонит тобына жататын болды. Мантамонит ол алюминий силикат топтарынан құралады және де мантамониттің бір қасиеті ол жаңағы сұйықтықта набухается, ісінеді. Иә, ісінетін қасиеті бар.
Және де біз айтып кеттім ғой, ашық орынмен жүрген кезде біз керекіміз компоненттері шайып отырдық. Және де бос орындарға біздің актив металдарымыз орналасты. Яғни мұны жерде катион обменный процесс жүреді ғой. Мысалы, матаман инитегі алюминий қозғылыстарының орнына әлсіз байланыстар үзіледі да, олар шайылып кетеді, және оның орнына біз орындырған активті металдар орналасты. Тек қана йондық байланыспен жүреді ме, әлде ковалентті байланыстар? Жоқ, ковалентті, мысалы, ковалентті байланыстар болған кезде де жаңа үзілген байланыстардың ортасына біздің активті металдарымыз орналасып отырады. Енді циркония деп отыр, сонымен тағы басқа металдар беріп отыр, сонда бұлар модифицирілген. Қайсысында заттың шығымы жоғары болды? Үш металды, феррум, мыс, цирконий, қаратау және ақжар катализаторларында шығым жоғары болды. Басқа екі және бір металдық катализатормен салыстырғанда үш металды компонентті катализатор жоғары өнім көрсетті. Жаңағы біздің модельдік ластағы жатымыз болу алып отырып органикалық 4 нитрофенолды. Соны тотықтыру кезіндегі ең соңғы өнім бойынша. Сонда екі инфрақызыл спектрді сіз алыпсыз, бәрі көрсеттіңіз. Сонда қандай донорлық тектер мен координацияны байланыстырмыз, возможно, солай болуы мүмкін, өйткені ол менің бетінде отыру керек қой, сол кезде және иә оғаш группаларының үлкен қышылдық басқа сілтілермен әсер еткен ол жойылып кетуі мүмкін. Қалай түсіндіңіз мына екі аспектр бойынша? Екі аспектр бойынша негізі біз екі аспектр бойынша жаңағы минералды гроптардың биттері бойынша анықтадық. Жаңағы мантромалин, нит, мускавиткалық нит топтарын жататын. Одан кейін жаңағы зирконий бір компонент, екі компонент, үш компонентті катализаторлары қолданған кезде олардың жаңағы оксид түрінде қосылыстарын, пиктарын қарастырдық. Енді осы бойынша біз айталамыз, что жаңағы активті металдарымыз отек қосылысты нәтижесінде, мысалы, темір отек қосылысты нәтижесінде және де мыс, цинк қосылыстары нәтижесінде кездеседі деп. Мұнда тағы сүретті тұрды ғой, қайынды екенді мен айтар десең, екі аспектр көрсіз, металдар отырсын, мыстар. Осы жерде ғой осы. Осы жерде енді сізде қанша 500-ден 3500-ге дейін апаратын сантиметрді алып отырсыз, жаңағы металмен саз балшығыңыздың арасында қосылған топтар қалай байланысты, қалай көрсетіп аласыз, осы жерден сізге көрсетуіңізге болады, қай топта тұр? Анау 3600 ол су облысы, иә? Иә, иә. Ең негізгісі қайсысында сонда? 500-бен? Мыңмен, мысалы активті металдар үшін мың жарыммен 2280 аралығында болып тұр. Минералды топтар үшін ол 3000-мен 4000 аралықтарға дейін қалған пиктер болып тұр. Крейния оксиді тағы басқалар тұрмын жерде тұр, возможно, осы жерде сіз ұстап аласыз. Ұстап аласыз. Енді координациялық байланыс бар ғой, накормация бар ғой. Яғни сіз әйтпесе накормацияда жазылған осы. Жақсы енді, жақсы атағанымдай. Сонымен мына жерде кинетикалық қисықтарда неге сіздің қисығыңыз жоғары төмен болып тұр? Мына республика қайсы секілді? Ошибка эксперимента была, говорю, жертва салона до волны, да? Начал это, да? То мы тут перед тем же, хотя нам было, говорю, хотя. А, у Бренша. Сказал, да? Я кофе. Я. Она найдется. Сказал, это сундер, ты эксперимент нам. Я. Біз бірінші мынау сіз көріп тұрсыз ғой, қарасыздық ол табиғи сазбалышқа не істеймін, ешқандай обработкасыз, әшейін сумен, біз жалпы өзіміз үшін көректедік та, бұл қандай қасиеті бар екен. И қалай результат алынды, біз солай қойдық. Бірақ автомодификация жүргізілгеннен кейін өздеріңіз көріп тұрсыз та, бір қалыпты уже кетеді тотықтыру процесі. Активті. За счет активного металла получается окисление, да, идет уже. А девятослой берлит, да, негативно? Иә, негативно. Бірақ просто мен, мысалы, біз маған қалай результат болды, солай көрсетесің деп осылай істедік. Сол, мысалы, осы жерден уже байқауға болады, что табиғи саз балшықтар адсорбция жағынан каталитик активтілік жағынан да төмен. Ал модифицирілген активті катализаторлар уже жақсы нәтиже бергендер, бір қалыпты. Сол
Кинетика аппаратура жасалған жоқ. Кинетика ол біздің тоқтырғаннан кейінгі результаттармен, тоқылар және карбон әдісінен алынған результаттар негізінде Excel бойынша есептедік. Біз бірінші барлық мәліметтерді, мына жерде формула көріп тұрсыз ба, торнитрофенола концентрациясы арқылы біз бүкіл материалдарға константасын есептеп алдық Excel бойынша, Excel-ге формула орналастырып. Енді оны есептеп тұрған қиын болады, ол содан Excel-ді қолдадық. Excel-де алынған константа мәліметтерін біз эксперименталды және кинетикалық модельдің результаттары бойынша бір-бірімен қостық. Салу үшін қайта маршрут сызылу керек бір? Маршрут? Иә, схема маршрутта. Қандай деңгейін өзгереді, қалай өзгереді. А сіздерді тен алып сол экспериментальный несі? Иә, экспериментальный несі дедік. Сонымен соңғы жаңағы нитрофенолсыз неде сутектің астын тотығымен әрекеттестіріңіз иә? Иә, оксидант ретінде. Қайсы тотып тұрсыз, қайсы тотып тұрсыз. Сонымен реакцияның оң жағында не пайда болады? Ең соңғы өнім сіз жалпы CO2 и H2O дейсіз. А бірақ соңғы өнім не болады? Возможно, жақсы результат алынды. CO2 деген жаңағы аралық өнім болуы мүмкін. Сол қалай түсіндіре аласыз? Оны біз мына аралық бойынша түсіндіре аламыз. Мына тоқылар және карбон бойынша. Яғни тоқылар және карбон ол біздің жаңағы модельді компонентімізді тықтырғаннан кейінгі арақтағы карбон сандарын беретін аппарат. Аха, осы. Иә, осы. Ол жерде жаңағы, мысалы, торнитрофенол тұзсыздандыруы мүмкін, и сізге мысалы 100% конверсия беруі мүмкін. Бірақ ол жерде жаңағы аралық қосылыстар және соңғы қосылыстар, карбондар, ол көрсетілмеуі мүмкін хроматографиялық әдіс бойынша. А біз осы тотылар және карбон арқылы ондағы жаңағы, мысалы, мынау, қазір айтайын сізге, ең соңғы мысалы тотылар және карбон результаты бойынша көрсеңіз болады, мысалы 56% тазаланған, қосалқы өнім жоқ деген сияқты. А мына результат бойынша, сурет бойынша, ең бірінші тока көп тұрсыз, 36 минутта уже кеткен, толық тотыққа кеткен. Одан кейін толып аралық өнім жайлап уже тұтқан кетіп жатыр және ең соңғы өнім токсы жаңағы CO2 мен H2O. Түсінікті. Просто қазір енді нитрофенол дейді біздің қазақстанда қазір ағын суларда бар ма? Негізі басты біздің жұмысымыз алынған кезде фармацевтикалық ағынды суға қолдануға деп алынған етін неміз, мақсатымыз. Фармацевтикалық бізде өндіріс, ол Шымкент қаласында бар өндіретін. Сол фармацевтикалық өндіретін парацетамол таблеткасының құрамында осы 4 нитрофенол кездеседі. Және де осы 4 нитрофенол ол ең қиын тұзға ұшырағаны ең қиын органикалық компонент болып табылады. Және осы каталитикалық метод арқылы ол тез жойылуға мүмкіндік береді. Мына диаграммада сіз таза сөз балшық алып тұрсыз бұл жерде, да? Жаңағы басқасы бар еще вот где чистая, а вот осы жерде мына жерде сутегастың тотығының ыдырауын изучать деп тұрсыз ғой, уақытқа байланысты, солай ма? Мына сіздің сөз балшыққа байланысты. Таза сөз балшықта өте жоғарыда анау жастарды қосқанда ол төмен болып тұр, солай ма? Негізінен керісінше. Так, 1-0, 0-0. Так, сол жерде осы сутегастың тотығының осы заттармен әрекеттескен кезде өзімде жерде сіздер оны как окислитель, тотықтық қолданасыз. Сол окислитель болған кезде бұның механизмі осы саз балшықтың құрамындағы қай затпен, немесе сен нені қостыңыз, цирконий, железо, цинк, купа. Сол қай затпен ол әрекетке түсіп, қандай қосылыс түзеді деп сіздер мәлімдей аласыздар. То есть, я хочу сказать, мына реакцияны оқып не қылғанда, зерттегенде сіздер жаңа кинетикасын беріп тұрсыздар, константасын, диаграммасын беріп тұрсыздар, кинетиканың бәрі өте жақсы тамаша, исследованиені беріп тұрсыздар. А сам механизм, процесс, химический процесс, как он идет? То есть, какое вещество является инициатором этой очистки? Жалпы негізі H2O2 полностью торнитрофенолды минерализацияға жүргізу үшін.
сол кезде жүреді ғой, қосылған кезде. Сол кезде ол бұл ұдырайды радикалдарға. Аха, радикалдарға ұдырайды. Сол кезде, және есептеген кезде де, мысалы, біз басында 6 мл ашикоикін қостық қой. Осыны біз жаңаға 4 нитрофенолдың концентрациясын сәйкестендіріп алды. Мысалы, 6 мл ашикоикі, ол толық, біз қолданған 5 грамм литр, жаңа 4 нитрофенолды толық минерализацияға ұшыра алады деп есептеумен алдық. Сол, мысалы, сутек асқынтотының сіз қосып отқан, мысалы, сіз цирконий, железо, цинк, капа, соны қосып отқан, соның таза емес, оның тұздарын қосып отқан. Тұздарын қосқанда, где, то есть, уверенность в том, что H2O2 взаимодействует вначале с этими солями или металлом, нежели с 4 нитрофенол. Насколько это достоверно? Сол затпен сіздер бірінші 4 нитрофенолмен әрекет есептеп тұрсыз, солай ғой, сутек асқынтотығын. А сутек асқынтотығы ыдыраған кезде су мен ойығы болады да, мүмкін оны жаңағы сіз қосып отқан тұзбен әрекет есетін шығар. Оны кейін барып нитрофенолға как активный комплекс сумен әрекет есетін шығар. Катализатор дейді. Иә. Сондай бір мәлімдеме, сондай бір зерттеулер болды ма? Механизм негізі жалпы түрде жаңағы минерализация жүргізеді деген кезде есептеулер жүргізілді. Одан кейін жаңағы осы декомпозиционал хайдрожен пероксид жаңағы спектрофотометр арқылы жүргізілді. Және де мен айтқым келеді, что спектрофотометрді жүргізген кезде окислениені полностью тоқтатып бірақ есептедік. Чтобы ары қарай, мысалы, біз окисление жүре берсек, онда біз білмей қаламыз, ол қай процессте, мысалы, жаңағы оксидантымыз әсер етті. Сол үшін біз результат алған кезде бірінші полностью тоқтатып алдық акислені, тоқтату процесін. Одан кейін барып спектрофотометрде H2O2-ның мөлшерін есептеп отырдық. Сол сұрағым мүмкін болса. Мына сіздер алып отырған енді ассорбент болып тұр ғой, комплексті солай ма? Жаңағы ағын сулар тазалаған кезде насколько жаңағы тазалау әдісімен сіздің алып тұрған ассорбентіңіз тиімділігін қарастырдыңыз ба? Насколько он эффективный, то есть по цене, насколько я знаю, это не дешевый солсиатрицы способом циркония, капа и так далее, у Лагнбера Аузадзад имес, солзарм карастролтома. Я уже карастролта, басында карастролта, осы результаттар бойынша біз бірінші проекттер жазғанбыз, сол кезде жаңа расчетный болады ғой, жоспар бойынша. Бастап біз әдебиеттік шоуларға қараған кезімізде, біздің результатымыз, мысалы, бір сағатын ішінде уже біздің органикалық қосылымыз полностью тазарды деп айталамыз. Бізге дейінгі литературалық шоуларда 5 сағат, 6 сағат, яки бір жерлерде 1 сағат көрсетілді, бірақ концентрациясы өте кіші жаңа органикалық қосылыстан. Қандай мөлшерде сіздер алып тұрсыздар? Ағын судың мөлшерімен жаңа сіз қолданатын? Біз өте жоғары концентрацияда алып тұрып, 4 нитрофенол, потому что ағын суларда... Қанша көлем суға? 1000 мл суға. Жоқ, есептеу үшін 100 мл қойылды ғой, 250 мл реакторға. А ертінде дайындалу үшін біз 1000 мл дайындалу алдық. Мына жерде сіздің алып жатқаныңыз арзан жақсы ацербенттер ғой, бірақ осы уақытқа дейін бізде нелер катализатор ретінде чарбаның батталуынан соң кейін Надир Кәрімовичтің жұмыстарын қарадыңыздар ма? Осы сіздің темаңызға негіз болған сол қазақстандық нелер шығар, яғни ғалымдар үлкен. Иә, бізде көп негізі осы сазбалшық жерінде Закарина көп айналысқан, бірақ ол кісіде органикалық компонент кейінес, ол кісіде көбінесе газдарға окисление жүргізілген, алкандарға, алкендерге. Бірақ сазбалшық ретінде Шығыс Қазақстан облысының сазбалшықтары көбінесе бентермитті қолданған. Ал мен өзім енді Жамбыл облысының тұрмасы болғаннан кейін маған өзіме өте қызық болды біздің сазбалшықты қолданып көру. Жақсы ғой, бір осы Надир Кәрімовичтердің кезінде айналысты осы туралы талай жұмыстар болып жасалды. Шарбанов аталған институтында ол кісіде членкораспондент национальный академиялық химияда өте көп жұмыстар неғылған, сол жұмыстарды сіз пайдаландыңыз ба? Сіздің жақсы жағыңыз, нашар жағыңыз соны айтсаңыз. Жалпы шоу, әдебиеттік шоу ретінде Қазақстан ғалымдары. Енді әлемдік деймей қойылды, Қазақстан деп ойлады, жаңа ректор айтты ғой, өзіміздің Қазақстанның ғалымдары бар, өзіміздің әдебиетті пайдаландық, өзіміздің немізді әдебиетіміз алғанды өте дұрыс. Сол Чарбанов атаның жұмысын қарастырдыңыз ба, көрдіңіз бе? Шарбанов атаның жалпы түрде қарастырып өттік.
жалпы түрде. Бірақ ол кісілерде, мысалы, жаңа активті қолдану, активті отырғызу әдісі, басқаша біздікімен қарағанда активті талдардың жаңа комбинациясы да әртүрлі болып келген. Надия Каринчте кезінде Шымкент облысының өзіңізде проекті қалай осы балшықтарға айналысқаныз? Катализаторлар жасап, соларды енді өзіңіздің қазір жаңа өзіңіздің қарағанда қалай жоғады? Енді бұл жерде біз катализатор дайындалғанда көбінесе сабақ қапкені екеміз жаңа шетелдік руководителіміздің қосылған бірге совместное решение дейді ғой сондай негізінде алынып отырдық. Ол кісілерде мысалы осындай активті металдармен қолданған жұмыстар негізінде біз мысалы жаңа саз балшықтарды өзімізге қолданған сияқты барын толықтыра келе осындай бір шешімге келдік, өстіп жаңа пилот реквестті алғанға. Жетекшіңіз бар топта мекені торғайдың енді басықтерін бәрін жасады ғой. Ол кісі де торғай болсын болса, мен де жамбыл болсын. Жұмыстың қандай бөлігін шетелдік істедіңіз? Шетелге барған кезде мен айдың көлемінде бардым. Ол жерге барған... Қай бөлігін еміз ол шетелдік әріптес ой? Жетекшіңізбен бірге бірінші біз бір компонентті катализатор дайындадық. Бір компонент. Циркониумен дайындап болғаннан кейін, жаңа екі компонентті дайындадық. Одан кейін окисление жүргіздік. Шетелдік руководитель рөлі қандай бұл жерде? Қай бөлігін сол шетелдік? Соны айтып отырмын, бір компонентпен екі компонент катализатор соларды алынды. Мен осы жақтан Жамбыл облысы. Жамбыл облысынан саз балшықтарымды алып кеттім. Бізде физика лабораториясында істедіңіз бе? Бірінші аға соғысын лабораториясында, одан кейін келіп өзім лабораториямды жалғастырдым. Сонда сапастай кеткенде қандай результат алдым? Неге сіз өз сол шарттарын мен анжақтым ошибка болғанын сезіп қандай болды? Жоқ, почти бірдей шықты. Мына жерде мына вот сізге көрсетіп жіберейін. Соны қай жерінде тұр, соны айтсаңыз ба? Мына қазір айтамын. Вот бірінші фигурды көрсеңіз, осы жерде жақын орналасқан жаңағы эксперименталдық дейміз ғой, мәліметтермен жаңағы модельдік мәліметтердің негізінде алынған. Осы егерде осы екі мәлімет бір бірін өте жақын орналасса және прешенс өте аз деген мәлімет береді бізге. Сәйкес келіп отыр. Келесі мен сұрайын деген онда катализатор болған кейін бізге өте қызықты. Сіз айттыңыз жаңа жергілікті саз балшықтарды тасымалдағыш ретінде қолданасыз да, тасымалдағыш. Енді тасымалдағыштың бұл жерде каталитикалық белсенділік көрсету үшін жаңағы қандай бұл тасымалдағыштар жатады? Қышқылдыққа жата ма, негіздікке жата ма? Соны зерттедіңіздер ме? Қандай сипатта болады? Мына жерде біз pH есептедік қой барлық неге. Табиғи саз балшықтарға және де бағаналы саз балшықтарға. Осы жерден көріп отырсаңыз, табиғи саз балшық негізгі қасиетті көрсетеді. Негізгі қасиетті көрсетеді, жаңағы өз. Енді осы ішінде қайсысы жаңа активтерге көрсетеді дедіңіз бе? Қайсысы? Қаратау. Қаратау ең қатысты көрсетеді. Неге? Неге байланысты қарсы? Өйткені олар біз келаринг процесі болғаннан кейін олардың беткі ортасы нейтралды болып өзгерді. Нейтралды болып өзгергеннен кейін жаңағы қышқыл ерітіндіге салғаннан кейін олардың беткі қабаты жаңағы аниондық нелерді атаковать етеді ғой айтсам, сапасын мен айтсам ғой. Иә, как сказать, иә. Нейтралды орта болғаннан кейін қышқылдық сумен араласқан кезде олардың жаңағы беткі қабаты ауысады да аниондарды өзінен не істейді қашықтатады. Professor Dostum Batbayev, inshallah he will. I have two questions. First question, as a result of your work, you recommend your absorbance as a for purification of water from organic compounds and heavy metals, yes? Yes. And
why did you choose nickel as a heavy metal in the can? How can you understand the absorption activity of your absorbents for nickel? First question. Mm-hmm. Second question, are you use real solutions of water only, or did you use only the model solutions? Yes. Thank you for the question. The absorption of heavy metals, it was as continuing to check the capacity of absorption of our natural polar clays. As a nickel model, we choose it because the nickel as a model pollutant nowadays it's very famous because it's including for battery distance. And in Kazakhstan, we have some industry enterprises including these heavy metals. These absorption methods was checked also on mild conditions for 24 hours as well as with done oxidation, but results was given by good results was given by natural clays after polarizing process also with zirconia fragmentation of the absorption capacity was high. But this part, it was we will continue our work in further because of why we choose the social methods. I want to say when I go to the spring conference, there are, they have scientific research had questions. Why you didn't check your absorption capacity for your pillar clays for heavy metals? Because heavy metals nowadays is a famous and interesting metal. Because of it, we want to check also absorption capacity. Second question about real or model. In first, our goal was to use in the laboratory system with model pollutants using. Next our work, we want to use it for real wastewaters and containing model pollutants. The first, why we didn't use for real wastewater because of, as you know, the real wastewater contain a lot of organic compounds, including dangerous compounds, and it will be very difficult to put the solutions only to have our model pollutants. But in further, we decided that we will continue to use for real wastewaters. Why do you compound nickel-2 is using? What compound nickel-2 using? Compound? Okay. Вы же используете соединение никеля-2? Да. Какое соединение? What? Compounds do you use? Нитратов никель. Salt of nitrates. Имеются ли еще вопросы? Табиғи сазбалшықтарға ғана жасалған еді. Бірақ табиғи сазбалшықтарда абсорбциялық сыйымдылығы өте жоғары болған жоқ. Одан кейін барып біз осы неге модификация жүргізуді активті металдармен шештік. Да, каталитикалық жағынан ғана. Каталитикалық жағынан зерттеріңізде сонда? Сонда сіздің жәнегі жұмысыңыздың несі, жәнегі октафенолды тазалау мүмкін емес пе? Әдейі жол бар, бұғанға дейін жаңыз судан. Жоқ, тазалану мүмкін, бірақ сағат өте көп. Мысалы біз... Солай ғой, көп қиыншымыз, көп аха. Сондықтан сіз адына білемен назвайын, қат сарбен бе? И жаңағы несі. Радикалық топты алып отырсыз. Осы ғой сіздің пешканыз жаңа. Сертациялық жұмысыңыздың артықшылығы, сөйтеп өткенесі. Тағы да, жаңа айтып отырып, енді былай ғой, ионитерде статикалық алмасу сыйымдылығы алған сазбалшықтарының қанша
миллиграмм екпелін, на грамм елі, басқа өлшен біліп, елі процентпен еғанда. Мүйе бар жаңағы сұрағы, металдарды қалай суар болады, статистикамен дегенбіз, сарпсон дегенбіз. Сонымен жаңағы функционал топтармен, ана Д, Ес, Б, Д, Еф элементтері ғой, соларды қасиеттерін. Соны көрсетсеңіз, ол комплексті. Енді сақар келешекте бұл не жалғастыратын жұмыс болып табылады, ақсақ. Осы сұрақтарды енді қамтимыз ол жұмысты. А соясы қанша болды сонымен? Топырақ құмыз. Топырақ 200 жыл болды зерттеліп келеді. Грегерден басталған, да? Иә. Содан бастап 200 жыл статистика объемін ұйымыз. Қанша болды? Өзіңіз есепті көрдіңіз бе? Статистикалық объемді негізі. Статистикалық массасы сыйым болды деп тұрмады. Ең бірінші неге біз ол топырақ құмыз адсорбенттерін? Жоқ, естімен біз сразу шаймен айналысып кетті. Артқызаттарды. OH формада дүние болмаса, H формада жаңағы деген сұрақ тұрған сол ғой, но қазақ мәселесінде қышқылдық болып тұр. Сондықтан қышқылдық болғандықтан бізде ана немен сіздің металдарыңыз жаңағы сорпция жасайды да нейтралдану реакциясы жүріп сорпция дүниен донорлар тетірді. Комплекс образовывающей способностьтің қарағанда өте нақты болады. It is known that alkalists should walk a long time. Mm-hmm. Please tell me what stability of the alkalists. Okay. In our slide, I didn't show stability characterization of tungsten, but on the thesis we showed it. The stability was checked for only for the pillar class that was given with high catalytic activity. Results was given with second order reactions, and after second order reactions, the stability was as in first. Yes, I see. And what form of adsorptants will be detected on the surface catalyst? Key form adsorbirovano kislorodom. На поверхности металла были ли определены? Потому что адсорбция-то проводилась или этого не было? Нет, мы больше как бы внимание уделили на окисление. И with help scanning electron microscopy, we showed how is on the surface of the pellet clays was situated our active metals. This active metals was situated or intercalated on the our pellet clays. То есть, зная, конечно, форму адсорбированного кислорода на поверхности, вы могли бы тоже определить возможные механизмы реакции. Ну, да, учтем вот механизмы, которые вы сказали, да, и да, которые же проблемы. Да. Так, есть еще вопросы? Нет, да? Тогда слово предоставляется научному консультанту, кандидату химических наук, ассоциированному профессору Мусалимову Тимофею Кабыкенову. Құрметті диссертациялық кеңес мүшелері және қатысушылар, бүгін біз Қамахана Маржан Сейітқызының 6-06-06-00 кемия мамандығы бойынша философия докторы дәрежесін алу үшін табиғи бағаналы сазбалшықтардың көмегімен ағынды суларды адсорбция және каталитикалық сұйық асимптотикпен толықтыру әдісі арқылы тазарту тақырыбы бойынша орын алған диссертациялық жұмысқа келіп отырсыздар. Мені отандық кеңесші ретінде менің пікірім Қамырхана Маржан Сейітқызы 2011 жылы Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің химия мамандығы бойынша бакалавриатта оқып, 2013 жылы Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз мемлекеттік университетінде химия мамандығы бойынша магистратураны аяқтады. 2010 жылдан 2019 жылдар аралығында Дулати атындағы Тараз мемлекеттік университетінің 6-06-06-00 химия мамандығы бойынша докторантурада оқыды. Диссертациялық жұмысын Дулати атындағы Тараз мемлекеттік университетінің химия және химиялық технология кафедрасы және Португалия мемлекетінің Браганса политехникалық институтының ғылыми зерттеу зертханасында орындады. Диссертациялық жұмыстың мақсаты табиғи сазбалшықтарды модификациялау арқылы катализаторлар мен адсорбенттерді алу, каталитикалық белсенділікті және кеуірділікті арттыру арқылы
сүйек каталитикалық асқындылықпен толықтыру және металдардың адсорбциясын жүргізу негізінде органикалық ластағыштарды өңдеу болып табылады. Жұмыс барысында Қазақстанның соның ішінде Жамбыл өңірінің Қаратау және Ақжар елді мекендерінің, Көкшетау елді мекендерінің табиғи сазбалшықтарын моно, би және үш компоненті катализаторлар мен модификацияланған катализаторлар синтезделіп алынды. Сонымен қатар сұйық сутекті асқындылығының қатысында 4 нитрофенолды толықтыру үрдісіне қолданылған ғылыми зерттеу жұмысы жүргізілді. Бірінші рет Жамбыл облысының сазбалшығын физика-химиялық қасиеттері зерттеліп, катализаторлардың негізі ретінде қолданылды. Алынған нәтижелердің негізінде моно, би және үш компоненті бағаналы сазбалшықтары сұйық сутегі асқындылығының қатысында 4 нитрофенолдың тотылуы кезінде табиғи сазбалшықтарға қарағанда жоғары каталитикалық белсенділік көрсететіндігі зерттелді. Ұсынылған диссертациялық жұмыс қолжетімді, арзан және қауіпсіз реактивтер мен шикізатты қолданумен алынған катализатордың жоғары каталитикалық белсенділігімен экологиялық таза және органикалық ластаушы заттардың тотылуының экологиялық таза өнімдердің пайда болуына байланысты экономикалық және ғылыми тұрғыдан маңызды жұмыс болып табылады. Қалмаханова Маржан Сейітқызы диссертациялық жұмысы жан-жақты ғылыми тұрғыдан зерттелген жұмыс болып саналады. Бұл жұмыста отандық табиғи сазбалшықтарды белсенді металдармен түрлендіру негізінде алынған бағаналы сазбалшықтарды қауіпті органикалық ластағыштарды сұйық сутегі асқындылығының негізінде тазалауға негізделген. Маржан Сейітқызы докторантурада оқу кезінде өзіне жүктелген барлық міндеттерді толығымен ойдағыдай орындады. Шетелдік және отандық авторлардың әдебиеттерін мұқият талдап, жоғары кәсіби білімі қойылған міндеттерді сауатты және білікті түрде шешуге сауатты түрде шешуге мүмкіндік жасады. Браганса политехникалық институтының зертханаларындағы ғылыми қызметкерлерімен бірге алынған катализаторларға физика-химиялық зерттеулер жүргізді. Диссертанттың алған нәтижелері бойынша 5 ғылыми мақала, 8 халықаралық және республикалық конференция материалдарында мақала тезистері жарияланды. Сонымен бірге Маржан 2018 жылы Испания мемлекетінде өткен халықаралық ғылыми практикалық конференцияда диссертациялық жұмыстың нәтижесін баяндады. Алынған нәтижелердің ғылыми жаңалығы болып, отандық табиғи сазбалшықтардың негізінде дайындалған катализаторлардың көмегімен фенолдың органикалық қосылыстардың тотығына алынған пайдалы модельдің қорытындысын айтуға болады. Табиғи және бағаналы сазбалшықтардың көмегімен ағынды суларды адсорбция және каталитикалық сұйық асқындылықпен тотықтыру әдісі арқылы тазарту тақырыбында орындалған докторлық диссертация Қалмаханова Маржан Сейітқызының диссертациялық жұмысының белгілі бір теориялық және тәжірибелік маңызы бар деп есептеймін. Жұмыс жоғары ғылыми деңгейде орындалған, аяқталған ғылыми зерттеу жұмысы болып табылады және 6D06-06-00 химия мамандығы бойынша философия докторы дәрежесін алу үшін Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігінің білім және ғылым саласындағы бақылау комитетінің талаптарына сәйкес келеді деп есептеймін. Назарларыңызға рахмет. Спасибо. В связи с исполнением служебных обязанностей отсутствует зарубежный научный консультант, доктор, PhD, профессор Политехнического института Браганса Хелберт Тейшейра Гомес. Для оглашения отзыва зарубежного научного консультанта слово предоставляется ученому секретарю диссовета, доктору PhD Дарминбаевой Акмарал Советбековой. По диссертационной работе Камахановой Маржан на тему Application of Nature on Pellet Glaze in Water Treatment by Absorption and Catalytic Wet Peroxide Oxidation представлена на соискании степени доктора философии по специальности 6D06-06-00 химия, поступил положительный отзыв зарубежного руководителя. Отзыв зарубежного руководителя на диссертационную работу Камахановой Маржан Сейітовны на тему применения природных и стопчатых плин при чистке
сточных вод методом адсорбции и жидкого каталитического пироксидного окисления, представленной на соискании степени доктора философии PhD по специальности химия. Научная работа, проделанная докторантом, была сосредоточена на изучении природных клин и их модификации в столбчатые клины для применения в процессах очистки воды, включая удаление вредных органических соединений путем жидкого каталитического пироксидного окисления и тяжелых металлов путем адсорбции. В работе рассматривалось использование 4-метрофенола в качестве модельного компонента, представляющего промышленные сточные воды, ионов никеля в качестве модельного компонента, научно-модельного компонента, представляющего воды, загрязненные тяжелыми металлами. Проведенная научно-исследовательская работа имеет четкую структуру, состоящую из аналитического обзора, обосновывающего актуальность работы для химической промышленности с акцентом на актуальную проблему очистки стоков и экспериментальных исследований, направленных на разработку катализаторов и адсорбентов, и исследование процессов очистки сточных вод, способствующих решению важных экологических проблем в Казахстане. Использование природных клин актуально с экологической и экономической точки зрения и дает возможность повторно использовать очищенные технические воды для промышленных нужд. Докторант четко сформулировал цель и сосредоточил внимание на конкретизации поставленных задач. В качестве основных результатов проделанной научной работы следует подчеркнуть методику, разработанную для синтеза катализаторов и адсорбентов, и методику обработки глин, а также физико-химическую характеристику глин и их применение в процессах жидкого каталитического пироксидного окисления и адсорбции. Полученные результаты и основные выводы имеют научную ценность и новизну, что подтверждается их апробацией в международном журнале Environmental Engineering Research, проиндексированном в базе Thomson Reuters с инфофактором 1.5. Отдельные части исследовательской работы проводились на базе лаборатории разделения и реакционной инженерии, лаборатории катализа и материалов Политехнического института Браганса, Португалия. Рекомендация. Как зарубежный научный консультант, я считаю, что представленное исследование удовлетворяет всем условиям, предъявляемым диссертационным работам. А Калмаханова Маржан Сеитовна заслуживает присвоения степени доктора философии по специальности 6D06-06, химия. Браганса от 18 марта 2019 года. Хелбер Тейшейра Гомес, профессор координатор Политехнического института Браганса, Португалия. Спасибо. Слово предоставляется официальному рецензенту, доктору химических наук, профессору факультета химии и химической технологии КАЗМУ имени Аль-Фараби, Кунгарбара, Кирбусу, Кальмонову. Dear Chairman, dear colleagues, at first I would like to congratulate the Dissertation Council with the beginning of your work and with the first defense of the dissertation. I wish you a beautiful and successful work. And I think that Taraz State University in future will become one of the centers in Kazakhstan on training of specialists in chemistry. And now let me introduce you with my official review on the dissertation of Kalmahanova Marjan Sayitovna, a PhD candidate from Taraz State University, named after Dulati specialty chemistry titled Application of Natural and Fluoride Clays in Water Treatment by Adsorption and Catalytic with Peroxide Oxidation. First point, the relevance of the research title and its relationship with general scientific and national programs. The dissertation work of Kalmahanova was performed in the actual field of creation of catalysts based on natural clays to intensify the processes of purification of waste and natural waters containing organic pollutants based on the deep destruction. The main idea of the research is to create fluoride structures of natural clays by modifying them with active metal ions, zirconium, iron, copper, zinc. Currently, fluoride clays have received increased interest due to their textural and catalytic properties in various reactions and are used as active catalysts for wastewater treatment. Redox reactions catalyzed by materials of this type allow for the complete destruction of organic substances
difficult to oxidize to environmental friendly products, carbon dioxide, water. The type of the presented work is closely connected with the scientific directions of the laboratory of separation and reaction engineering, laboratory of catalysts and materials of the Pol, located at the Polytechnic Institute of Bragança, Portugal. The work was carried out as part of the research project funded by European and particular national research funds. Second point is scientific results and their validity. In the dissertation, in accordance with the tasks, comprehensive studies were carried out and the following main scientific results were obtained. First, cularet placed modified with zirconium, iron zirconium and iron copper zirconium were prepared on the basis of natural clays of Kazakhstan mined at the Avzhar, Karatau and Kokshetau deposits. The physico-chemical properties of natural and cularet clays were studied using the methods of FTIR, CAM, TEM, XRD, TGA, absorption of nitrogen at 77 Kelvin and the pH determination. The catalytic activity of modified clays was investigated in the reaction of decomposition of hydrogen peroxide as well as in the oxidation of 4-nitrophenol with hydrogen peroxide in aqueous solutions. A kinetic model of oxidation of 4-nitrophenol was developed. The absorption capacity of the developed pillar clays with respect to heavy metal ions was investigated. Third point is the degree of validity and reliability of each scientific result, scientific position, conclusions, and conclusions of the applicant formulated in the thesis. The validity and reliability of the scientific conclusions and conclusions formulated in the thesis are not in doubt, since they are confirmed by the correspondence of the results of a complex of physical and chemical studies to modern literature data, which is confirmed by the corresponding publications. Scientific results were obtained using modern methods of analysis. Infrared spectroscopy, scanning electronic microscopy, transmission electron microscope, X-ray diffraction analysis, thermogravimetric analysis, nitrogen absorption, elemental analysis, and pH determination. Fourth point, the degree of novelty of each scientific result position, the conclusion of the applicant formulated in the thesis. The scientific novelty of the thesis is the development of a new method of producing catalysts by forming cularet structures in natural clays and their use in liquid catalytic peroxidation of 4-nitrophenol, as well as their use for absorption of heavy metals. For the first time, catalysts based on the natural clays of Avzhar, Karatau and Kokshetau modified with zirconium, iron zinc and iron copper zirconium were synthesized in Kazakhstan. For the first time, natural clays of the jungle region were characterized by X-ray, CAM, TAM, XRD, TGA and nitrogen absorption at 77 Kelvin. Elemental analysis, the pH determination with the aim of studying the possibility of their use as carriers for catalysis. For the first time, a kinetic model of liquid peroxidation of 4-nitrophenol on the catalyst surface was created. And as a result of the research, conclusions were obtained on lithium a patent for a utility model. Fifth point, practical and theoretical significance of scientific results. The theoretical significance of this thesis lies in the development of the theoretical basis for the preparation of catalysts modified with active metals and explanation of the mechanism of oxidation of 4-nitrophenol with hydrogen peroxide on the surface of the catalyst obtained. The method of catalyst preparation eliminates high temperature processes and the use of toxic reagents. The practical significance of the catalyst obtained lies in their high oxidative activity with respect to 4-nitrophenol at a temperature not exceeding 50 degrees of Celsius and atmospheric pressure under mild conditions. The end products of oxidation are non-toxic carbon dioxide and water. Sixth point, comments, suggestions for the dissertation. According to the results of the thesis, there are the following comments. First, in southern Kazakhstan, there is a powerful deposit of bentonite clays, widely used and well established as adsorbents. They could also be a promising target for this study, along with the montmorillonite clays from the Avzhar and Karatau deposits. Second comment is, it is known that in Kazakhstan, many researchers are developing catalysts based on natural clays for use in catalysts.
Unfortunately, there are few references to the works of domestic scientists. Out of 140 references, there are about only 7 publications of Kazakhstan scientists. Third comment, based on what assumptions were the components chosen from active metals, like zirconium, iron zinc, and iron copper zirconium. Fourth comment, why was chosen for nitrophenol as the organic pollutant? And fifth comment, what useful information can be obtained from such as physical chemical characteristics as point of zero charge? But these comments don't reflect on the overall positive impression of the work under review. I believe that in terms of the totality of the results, the research methods used, the conclusions and publications, the dissertation is a completely completed research with practical and theoretical value. And seventh point, confirmation of sufficient completeness of publications of the main provisions, results, conclusions of the thesis. 3 articles in recommended journals of the Science Control Committee of Education of the Ministry of Education and Science of the Republic of Kazakhstan. 1 article in a journal of the International Database Focus. 2 articles in journals with impact factors included in the Thomson Reuters International Database. 8 abstracts in the published materials of domestic and foreign international conferences. And 1 conclusion on issuing a patent for a utility model. And at last point is the compliance with the content of the thesis in the framework of the requirements of the rules for the award of scientific degrees. The thesis of Kalmahana Marjan Sietuna on the topic application of natural and pilloried clays in water treatment by adsorption and catalytic work with peroxide oxidation submitted for the degree of Doctor of Philosophy in the Specialty of Chemistry on the relevance of the problem, volume research, methodological level, novelty of the data obtained, practical significance meets the requirement of the rules for the award of scientific degrees of the Education and Science Control Committee of the Ministry of Education and Science of the Republic of Kazakhstan, and it also deserves the award of the PhD degree in the specialty chemistry. Thank you for attention. The first question was why we did use such a type groups bentonite. The goals of our work, it was not to use exactly bentonite or montranite groups. As I said, our initial case was studied the first time, and after X-ray results, it was studied that our initial case was montramelanin groups. Also, these montramelanin groups showed very high catalytic activity in our oxidation process. And the second question about Kazakh research, yes, I can agree that there is only less research of MKZ. Also, members of the dissertation said about it. But nowadays, foreign research is very interested to use the clays as pilloried catalysis. Because of it, more and because of the thesis was in English written, more attention was the works of foreign research. The third question is about active metals. Why we use exactly zirconium, iron, copper, and zinc? As I said before, the zirconium, aluminium metals was famous active metals that used it on the pilloried process. Also, with pilloried clays with active metals, zirconium showed very high catalytic activity. But iron and the copper also play an important role on the oxidation process. But I want to say that combination that we choose it, iron copper and iron copper zirconium was studied first time. The next question, why nitrophenol used it as organic pollutants? The first goal of our thesis, it was used to pharmaceutical wastewaters. As I said, the 4-nitrophenol is contained on pharmaceutical paracetamol medicine. Because of it, and also the nitrophenol is one of the toxic and dangerous compounds. That removed very hard
very hard, and with catalytic wet peroxide oxidation, we can remove this formaldehyde retinol in our model solutions. The next question was about point of zero charge methods. As I said, the point of zero charge was studied by the pH drift to know the surface of our natural and pilaric clays. As a result of point of zero charge, we can see that our pilaric clays has a natural characteristic that when contained with XC solutions, the surface of pilaric clays will be positive. This is a question for all. Спасибо. Слово предоставляется официальному рецензенту, доктору химических наук, профессору кафедры химии ЮКБУ имени Алмазова Назарбековой Савве Павловне. Critic of official review of the dissertation from Mahanwar Marjan Seyton, PhD, candidate from Tara State University, after name Dulabi, specialty chemistry, titled Application Natural and Pilaric Clays in Water Treatment by Absorption and the Catalytic Wet Peroxide Oxidation. The first, the relevance of the research title and its relationship with general scientific and national programs. Clays are one of the most common rock forming after 11% for the total volume of the Earth's crust. They are traditionally used raw materials for the production, building materials, fuels in the manufacture of paper, drilling floors, etc. One of the unique properties of the sun clays is their high absorption capacity, which they are successfully used for cleaning holes, bleaching fabrics, and also as a natural environment better combat anthropogenic pollution. The high absorption capacity of clays is due to the peculiarity of their crystalline structure. Such as clay minerals, motorolin, have a slightly crystalline structure. During hydration of such minerals, water molecules and exchange cations can enter into interlayer space and significantly increase the interlayer distance, thereby causing a significant increase in the absorption potential. This remarkable property was used as a basis for the study of Marjan-Kalmakarova, whose goal was to develop catalyst by modifying natural clays which active metal ions for the oxidation of organic pollutants using liquid peroxidation and also the uptime on absorption of remove heat metals from waste water. The present work was carried out with the framework of the Political Institute of Bragança, Portugal, funded by the European and the National Research Funders, together with the research of Laboratory of Separation and the Research Engineering Laboratory of Catalysts and the Materials of the Point at APP. The second, scientific results under the validity. According to the plan of the thesis, the research was conducted and the following results were obtained. The first, based on the natural clays at the Akhjar, Karatau and the Kushatau deposit, Kazakhstan, pilaric clays were obtained by the modification with zirconium, iron, zincum, and iron, kappa, zirconium ions. The polychemical properties under natural and the pilaric clays were studied by modern metals, absorption of nitrogen of 77 Kelvin and the pH zero change determination. The catalytic activity of the obtained catalyst was listed in the process, the composition of H2O2 peroxide water and in the oxidation of 4-nitrophenol with hydrogen peroxide. Based on the experimental data obtained, a kinetic model was developed for the oxidation of 4-nitrophenol with hydrogen peroxide and the catalytic surface. The absorption capacity of pilaric clays with respect to heavy metal was investigation. The third, the degree of validity and the relativity is each scientific result, scientific position, conclusion and the conclusion of the application formulated in the test. All scientific conclusion and the conclusion formulated in this air, confirmed by the result of physico-chemical studies, formulated at the high professional level using modern physico-chemical research methods.
spectroscopy, scanning electromicroscopy, transmission electromicroscopy, ray diffraction analysis, thermogravimetric analysis, nitrogen absorption at 77 Kelvin, elemental analysis, and 0.0 chance determination. The experimental date given in this good agreement with the latest research results in this file. Therefore, the degree granularity is each scientific results, the conclusion of the applicant formulated in this thesis. The method of forming filleted structure in the metalloidal deposits of Ajar, Karatau, and the Kokshetau by their modification with metal ions, zirconium, iron, copper, zinc, was proposed for the first time, which is confirmed by a positive conclusion about teaching pattern for a utility model. The obtained catalysts were tested on a model aqueous solution of 4 nitrophenol and showed a high degree, the 100% of the decomposition of the polymer. For the first time, natural clays of the Jambul region were characterized by the methods of X-ray, SEM, FEM, XRD, TGA, nitrogen absorption at 77 kilo, elemental analysis and the 0.0 change determination from the point of view of the user carriers for a catalyst. A kinetic model of liquid peroxidation of 4 into nitrophenol was developed for the first time. The fifth, particle and the theoretical significance of the scientific results. The developed kinetic model of the catalytic oxidation of 4 nitrophenol with hydrogen peroxide at the active sites of the new optime catalyst has an intrinsic significance since an adequate demonstrated the mechanism of the process and the laws on the predict its results. The practical significance of the research lies in the economic advantage of using cheap natural clays from domestic deposit is a feedstock as well experimental mild condition and catalyst equation. In addition, the result of the deep oxidation of organic pollutants on newly produced catalysts in CO2 or the carbon dioxide and H2O water, which indubitably adds value to the work from an environment point of view. That's it. Comments suggests for the dissertation. According to the results of the following remarks. The first, reform of the results given the tables 8 and 7, how can you explain the change in the content of some metals such as calcium, magnesium, aluminium, and whether this gives a positive effect in the quality on the catalyst producer? The second, what is the fundamental advantage of the total organic carbon TOC method of evaluating in the effectiveness of the oxidation process? The third, referring to figure 50 on page 76, explain in shape and the decos of curve in the diagram below. The fourth, explain the results of the experiment shown in the figure 19 and 20. These comments do not affect the overall positive impression of the work rate. I believe that is the totality of the results, the research methods used, the conclusion and the publication, the dissertation is a complete research. The seventh, confirmation is second complements of publication of the main provision results, conclusion of the thesis. Three articles in recommended journal of the Education and the Science Control Committee of the Ministry of Education and the Science of the Republic of Kazakhstan. Next, one article of journal of the International Data Bioscopes. Next, two articles in the journal with 1.5 and 6.5 impact factor included in the Thomson Reuters International Data Bank. Next, 8 other abstracts in the published materials, domestic and foreign international conference. And one conclusion in using a pattern for utility model. The 8, complex with the content of the thesis in the framework of the requirements of the rules for the award of scientific degrees. The thesis of Kamakana Majlansi-Eterna on the topic application of the natural and the pillar clays in water of absorption and the catalytic wet peroxide oxidation submitted for the degree of Doctor Philosophy, PhD, in the specialty 6D060 chemistry on the relevance of the problem, volume research, methodological level, novelty of the date obtained, practical significance, meets the requirement of the rules of the oath of scientific degree.
the Education and the Science Control Committee of the Ministry of Education and the Science of the Republic of Kazakhstan, and the author deserver award of the PhD degree in the specialty chemistry. Official reviewer, Doctor of Chemical Science, Professor of Chemistry, Sovrena Zarbeva. That's all. Thank you for attention. Уважаемые ознакомлены с отзывом, пожалуйста, ответьте на замечание официального лицензиата. Thank you for comments and questions. The first question was about tables number 67. It's the result of chemical composition of natural clays. Yes, there is some elements as calcium, magnesium, and aluminium was increased. We can say that compared with two tables, the second table it was after washing with acid chloric, and some bonds was stabilized with metals, and some bonds was removed. Because of it, the increasing of valence was changing. Second question was about total organic carbon metals. As I said, total organic carbon metals, it's the amount of carbon compounds that contain it in solutions. To start with nitrophenol, with intermediate compounds, and the finally unoxidizing compounds, we'll check it by this talk, total organic carbon metals. The next question about figure 50. Figure 50 is the results of kinetic modeling. Kinetic modeling was calculated with results calculated by experimental results and also with first order rate kinetic modeling. Also was calculated constant of these pillared clays, which higher constants have pillared clays, that means the catalytic activity also increases on these pillared clays. The next question comments was about figure 19. Same results, scanning electron microscopy for three metallic iron, copper, zirconium, pillared clays. As I said before, the compare with natural and pillared clays, the three metallic pillared clays showed high catalytic activity, of course, because of on the surface of three metallic pillared clays situated the volumes of active metals were high. And because of it, after pillarization process, the surface of pillared clays was porous and rough. Next question, figure 20. It's transmission electron microscopy for natural and pillared clays. Compared with natural and pillared clays, after pillarization of the pillared clays, situated dark point, dark detected points. These points given for us that active metals included for pillared clays was situated very well, and also it was increasing containing on the intralayer of components. Thank you. Кто желает выступить в данной диссертации? Можно. Пожалуйста. Мында маржан кетпізінің ғылым жұмысының өзектілігі, оның құрғанбалық маңыздылығы туралы енді өзі де бүгінге жетекшілікпен және оппоненттерді айтып кетті. Мен өзі оған тоқтамай қояйын. Негізі мен тоқтайын деген мінекей маржан кетпізі осы біздің магистратурада бітіріп бүгінге докторантураға түсті. Содан бері мына ғылым жұмыстарымен тек қана халықаралық конференцияда өз баяндамаларын жасаумен қатар мынау халықаралық және республикалық ұйымдастырған бәсекелестіктің қатысып қандай жетістіктерге жетті. Мен осы жетістіктеріне келіп тоқтап кетсін деп ойлап отырмын да мынау халықаралық белсенділікке ұйымдастырылған ғылым жұмыс бойынша белсенділіктер ең жаңа жас ғалым деген номинация бойынша лауреат болды. Бүгін кейін мына ислам даму банкі ұйымдастырған халықаралық бәсекелестікті бұл кісінің ғылыми жобасы
20 жобаның ішін енді. Кейін келді мұна өзіміздің республикада жас мама деген 18 жыл деген қадетті жаңа қол көрсетті жұртты бесілді. Сол күнгісі бірінші орман мұна облысымыздың әкімінің үстіне ақысымен марапатталды. Бұл осында жетіктері бар. Мүлкен бүгінгі мұна қорқалатын ғанын қарасаңыздар, ағылшын тілінде, орыс тілінде, қазақ тілінде бәрін қандай жауаптар бар. Сол қарап, мұна Маржан Сейітов қызының деңгейін қандай екенін көрсетіп отыр. Енді осы кеңес мүшелерін осы Маржанды қолдауларын сұраймын. Өзім таныстырдым. Мен осы химия және химиялық технология кафедрасының құрметті профессорымын, техника ғылым кандидатымын. Шолақтегі Абдуғали Абдуғалиевич. Сәлеметсіздер ме, құрметті диссертациялық кеңес мүшелері. Мен Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз мемлекеттік университеті химия және химиялық технология кафедрасының доцент міндетін атқарушысы Нияз Өтепқа дағдарамын. Енді Қалымханова Маржан Сейітоваға келетін болсақ, Маржан Сейітованы мен магистратурада оқыған кезінен бастап жақсы танимын. Редакторатурада оқыды, химия және химия технология кафедрасында. Енді Маржан Сейітова ғылыми зерттеу жұмыстарын жасауда шығармашылық қабілеті өте мол. Білімі, біліктілігі өте жақсы жеткілікті деп санаймын. Сонымен қатар Маржан Сейітова өте коммуникативті. Өзіңіз байқағандай қазақ, орыс және ағылшын тілінде жетілген берген, өз ойын жақсы жеткізе біледі. Сонымен қатар көптеген ғылыми жаңалы семинарларға, конференцияларға қатысып, ғылыми жобаларға қатысып жүлделі орындар алған. Енді докторанттар мен әріптестерінің арасында кафедрада ол жаңағы әрқашанда жақсы тіл табыса біледі. Сонымен қатар жаңағыдай өте еңбекқор, өзінің қойған мақсатына жету үшін алмай әрқашанда еңбек етеді. Назарларыңызға рахмет. Есть еще желающие? Құрметті әріптестер, бүгін біз қасиетті Тараз өңірінде алғаш рет химия мамандығы бойынша диссертациялық кеңестің ашылуымен бүкіл коллективті ұжымдық шын жүректен құттықтаймыз. Бұл тарихи уақиға деп болады, заңды процесс деп ойлауға болады. Өйткені өңірде кезінде өндірістік аймақ деп толық айтуға болады. Қазір енді бірінші басшы айтып кеткенде өндіріс орындары қайтадан жаңғырып өзінің жаңағы қойған міндеттерін атқаруға кірісіп жатыр деп. Сондықтан аймақта бұндай диссертациялық кеңестің ашылуы үлкен мәртебе деп ойлаймын. Және сол алғашқы диссертациялық кеңестің мүшесі болу біз үшін институттан Әбжапарұлы, Айшан Бұлыбайқызы бар, ресми рецензенттер болған Ердос Қарималыұлы, Сәуле Полатовнаның біз бақыттымыз деп ойлаймыз. Өте құптаймыз. Енді мен мына бүгінгі Маржан Сейітқызының диссертациялық жұмысына келетін болсам, бұл енді жергілікті жердің материалдарын қолдану арқылы оны кәдеге жарату, оның ғылыми маңыздылығын және патенттілігін ашып көрсетіп, тиімді пайдалану жергілікті ресурстарды. Біздің Қазақстан енді өзі шикізаттың отаны болып келеді ғой әрқашанда. Барлық және дайын өнімді сырттан әлі күнге дейін сатып алып келе жатырмыз. Соған қараған кезде
отандық шикізатты өңдеп, оны кәдеге жаратып, одан бір және жақсы жағдайларын қарастырып, және тиімділігін көрсете білу, бұл үлкен және өзектілігін жұмыстың көрсетеді. Енді қазіргі бір айтатын жағдай, ол енді осы ғылыми көзқараста қалыптастыру арқылы жергілікті отандық материалдардың үстемдігін айқындауда, мынау PhD докторлар дайындауда дайындау түсу өте құптарлы жағдай. Өйткені Маржан Сейітқызы көріп отырсыздар, әріптестері де атап өтті, үш тілді еркін меңгерген, сонау Португал жеріне барып біздің шикізат көзінің кереметтілігін дәлелдеп, сол жерде көрсетіп, оны достойно көрсете білгенің өзі біз үшін мәртебе. Енді жергілікті отандық шикізаттың және абсорбциялық катализдік зерттеу арқылы мынау іргеде тұрған Шымкент химфармының фармацевтикалық ағынды суларын тазалаудағы, оның ішінде нитроэтинолдың толық өзгеріске ұшырамайтындығы тазалауға дейінгі болғанға дейінгі адсорбенттердің ішінде именно катализдік тотықтыру арқылы тиімділікке жетуге, экологиялық ахуалды жақсартуға ұмтылыс жасап, соған кепілдемелер бергені тоже өте құптарлық жағдай. Сондықтан бұл жағынан біз ешқандай ғылыми жаңалығы болсын, теориялық практикалық құндылығы болсын, оның барлығына оң баға беруге болады. Тағы бір айта кететін жағдай, бірінші диссертациялық кеңесте Тараз өңірінде осындай сайыс кәтілдер, үміткерлер қорғап, өзінің жан жақты білімділігін көрсетуге ұмтылған тоже мақтанышпен қараймыз. Сондықтан сіздерге тек қана ажол тілейміз, табысты болыңыздар. Тағы бір айта кететін жағдай, сайыс кәтілі өте жақсы дайындалған. Мен қазір бұл кісінің анкетасына қарап отырсам, негізі бітірген бакалавриат деңгейінде бітірген уровень это химия пәнінің мұғалімі, иә, педагогикалық жағынан. Теменмене жаңағы таза химиялық зерттеу мамандығын бітірмесе де осындай үш дәрежедегі, үш деңгейдегі білім беру сатысын өткенде үлкен өскендігін көріп отырмыз. Сондықтан екінші жағынан анкеталық жағынан таңғалғаным, біздің қазақ тыңдаушылар өте еңбекқор. Бұл кісі демографиялық жағынан да үш баланың анасы дейді, семьяны ұстап тұрып, міне осындай ғылыми зерттеу жұмыстарын жасап, оны көрсете білуі үлкен ерлік деп ойлаймын. Сондықтан Маржан Сейітқызы нағыз бүгінгі Мәншүк Әлия томиристердің нағыз сіңлісі деп айтуға болады. Енді бір айта кететін, менің жұмыс өтеуі ауқымды, үлкен жан жақты зерттелген, көптеген қазіргі физика химиялық зерттеулер әдістері қолданылған. Енді соны көрсете білуде кішкентай мынау химия мамандығы болғандықтан химизмына, механизмына көбірек көңіл бөлу керек. Оны біз өзіміз сұрағымызда қойдық, паспортына сәйкестендіріп, а так өте көп жұмыс істелген, өте көп нәтижелер алынған. Бүгінгі ғылыми дүниеде алатын орын ерекше. Сондықтан оның бір айлағы шетелдік басылымдарда бекерден бекер ондай ғылыми мақалалар жариялай бермейді. Значит, оның бір определенный үдейлі весі болып тұр. Міне осындай. Бірақ докладта да сол химизмға, механизмға кішкентай көңіл бөлсе, әлдеқайда жақсы болар еді. Әсіресе мынау катализде бізде, каталитикалық зат дегені не? Катализде әсіресе бізде ол адсорбциялаған кезде H2O2-ні. Онда негізгі тотықтырушы агент от тек қандай формада болады, қандай формаға түседі, молекулярный формада ма, әлде атомарный ма. Сондықтан ол радикал деп қолдану тоже Маржан Сейітқызыл органикада қолданамыз. Біз бұл жерде молекулалық оттек или атомарный оттек деп айтамыз. Сондай күйдегі. Оны сіздің физика-химиялық зерттеулеріңізде өте жақсы оны алып шығып көрсетуге болар еді. Но диссертациялық жұмыста бар деп ойлаймын мен оны. Сондықтан мынау кішкентай паспортына жағына келтіріп нетсе, нәтиже өте керемет, үлкен көп ғылыми мағлұматтар алынған. Оның бәрі практикаға болсын, теориялық түсініктемелерге болсын үлкен әсер етеді деп ойлаймын. Жалпы мен бүгінгі диссертациялық кеңестің жұмысынан үлкен әсер алдым, өте жақсы. Енді тағы бір айта кететін, осындай диссертациялық кеңесті ашуда үлкен еңбек сіңірген
кафедра меңгерушісі, бүгінгі диссертанттың жетекшісі Бақыт Көпқарыкенқызына да үлкен осындай жеке оқысының еңбегі деп ойламаймын мен, коллективтің еңбегі. Сондықтан осындай коллектив жұмылдыра беріп, осындай диссертациялық кеңес ашып отырған тарихта бірінші рет. Сондықтан тоже құттықтаймыз, құтты болсын, еңбегіңіз табысты болсын. Бәрі тәжірибе бұл кісіден кеңесші ретінде жас қой, тәжірибемен келеді, алғашқы 5-7 докторантын шығарып отыр. Сондықтан әлде де толығады, жетілдіреді деп ойлаймыз. Сондықтан бұдан кейінгі диссертациялық жұмыстар жаңағы именно химия мамандығы болғандықтан жаңағы химизм механизміне қарай бағытталып, сол арқылы тұжырымдамалар, қорытындылар жасаса, әлдеқайда құптарлық жағдай болар еді. Сондықтан мен бүгінгі Мағжан Сейітқызының жұмысын толығымен қолдаймын және әріптестерімді қолдауға шақырамын. Көп рахмет. Дегенмен енді қалай болар екен деп мен өзім кішкене жүрексіндім сенен совет болғаныңмен. Бірақ Маржан қызымыз енді өзінің еңбекқорлығымен білімінің жақсы екендігін көрсете білді. Бұл жұмыста негізгі енді басқасының оппоненттер жетекшілер айтты ғой, зерттеудің өзектілігі өте өзекті, қазіргі біздің Қазақстанның проблемасын шешетін нәрселер болып тұр. Сонымен мақсаты мен міндеттері қойылған жақсы, және ол міндеттерді диссертант жақсы өзінің ғылыми кеңесшісімен бірге шеше білген. Мысалы, сонымен зерттеу әдістері, мына жерде қазір енді көбінесе жаңағы образовательный оқығанда олар физхимист исследованиені көп оқымайды. Біз жерде қарап отырсаңдар, инфрақызыл спектр, одан кейін барып электронды микроскоптың бірнеше түрлі сканирующий электронный микроскоп, бұл қазір кездегі ең әлемде бізді қолданатын приборлардың бірі. Кереватограф бар, содан кейін бар хроматографтар, олардың бәрін меңгеру, олардың жұмыс істеу деген ол өте өзекті мәселе. Оны жұмыс істеп және оны өзінің диссертациясын қолданып түсіндіре білу дегенде ол шеберліктің бірі. Сонымен бірге тағы да енді жаңалығы, әрбір жаңа зерттеудің өзінде жаңағы жаңалықтар бар. Нейтрофенолының астының тотықпен тотықтыруы, тағы осы алғаш рет Жамбыл облысындағы табиғи саз балшықтарды алып, енді әркімнің өзінің зерттеу объектісі болды, ол жаңалық қажет. Жаңағы Қаратау деді, Ақжар деді, одан кейін бар Көкшетау. Көкшетау да Жамбыл облысындікі ма деп? Астанан жанында Көкшетау ма? Енді соның нелерін айтып өту керек, құрылысын, составтарын. Енді маңыздылығы бойынша бұл өте маңызды. Практикалық жағынан жаңағы болатын болса, жаңағы айтып отыр ғой, Ерекең айтты, өзінің алған зерттеу жұмыстарын тек теориялық емес, оны практикада қолдана білу. Яғни экологиялық мәселелерді шешу деген мақсат тұр. Жасыл химия деген жасылдандыру, осыған да сәйкес келтіру. Соның апробациялар дейді, және апробацияларды бірнеше халықаралық конференцияға қатысқан, Португалияда болған, одан кейін қазіргі енді Scopus журналдарына екі мақала шыққан, тағы да шығайын деп отыр екен. Енді жеке үлесі болатын болса, жеке үлесін өзі баяндап берді, әр алынған нәтижесі өзінің қолымен жасалынған, патенттік жұмыстар жасалынған, оларды ешқандай күмәнді тудырмайды, және тәжірибелік зерттеулердің әрқайсысын жиғанда әр тарау бойынша жасағанда маған өте ұнады, тараудың бәрін түсінеді, біледі, оның өзі өте қазіргі ғылыми зерттеу жұмысына қойылатын талаптардың ең басты шарттары, және нәтиже алып оны талдап жұртқа түсіндіре беруде.
енді үшінші жағы жағдай айтып отыр ғой, конкурстар қатысып деді ол, конкурс қатысу керек, әрине қатысқаннан кейін жеңіп алу ол, ол жақта да озық өзінің еңбегін көрсете білді. Енді соңында жаңағы қазіргі біздің енді жоғарғы комитеттің требованиесі бойынша толық барлығына сәйкес келеді. Енді екі оппонентте рецензент айтып отыр, олардың бәрі белгілі мамандар, Қазақстандағы өзінің өрнекті орны бар, белгілі бір жаңа Әл Фараби университетінде өзінің жұмысына көрсетілген декан болған Ердостың көзқарасы да өте дұрыс. Сәуле Болатбековна, сіздің де нелеріңіздің бәрін неорганикалық жағынан нөл бір шифрмен келеді дұрыс, катализ жағынан өте керемет бағалар беріліп жатыр. Және кейбір диссертация болғаннан кейін оның өзінің бірденнен бәрі үш жылда бәрін зерттеп білу мүмкін емес қой. Сондықтан енді жаңағыдай кейбір сұрақтардың бағыттарын бердік, соны ары қарай жалғастырса деймін. Диссертацияны толық қолдаймын және біздің әріптестерге айтатыным, енді осы Маржан Сейітқызын қолдап дауыс берейік, ешқандай біз қателеспейміз деп ойлаймын. Іске сәт, ақ жол тілейміз. Рахмет. Ақ бұл кәбекеніне құттықтауымыз керек, жаңа әлі жерде тұрып айтуым керек еді. Енді ректор мырза жаңа келіп, өзі ешжерде мұндай совет ректор келіп не қылмайтын, бұл жерде енді алғаш ашылып жатыр деді ғой. Соған байланысты мұхаметқали нұрғалиұлы да келіп айтып көрсетіп бәріміздің көңіліміз көтеріп жатыр. Көп рахмет. Енді Дулаттық университетінің атына сай болып осындай ғылыми жаңалықтарды жасауға жас 23 докторант бар деп жатыр. Сол докторанттардың бәрі осындай сәтті қорғап сұрақтарға жауап бере білу керек және соған мен дайындалады деп ойлаймын. Рахметіңіз. Кто еще? Ну, на этом разрешите завершить дискуссию и предоставить заключительное слово диссертанту. Біріншіден мынау біздің Тараз мемлекеттік университетте алғашқы рет осылай диссертациялық кеңес ашылып жатыр. Өте бәріміз қуандық. Бірінші кезекте мен өзім қуандым. Алматыға бармаймыз, Таразда қорғаймын дегенге. Енді әрине бірінші кезекте өзімнің отандық жетекшімді Масалима Бақтыкапкенаны көп-көп рахмет айтамын. Осы үш жыл бойы берген кеңестері, мен әйтеуір қолбасшылар осы үш жылдың ішінде берген ақылдары үшін көп-көп рахмет. Сонымен қатар шетелдік жаңағы руководителінің кеңесшінің Тандарты Шері Гомес және оның көмекшісі өзінің қасында жүрген Луис Твеста көп маған көмектесті. Осы шетелде жүргенде көп аппараттармен қалай жұмыс жасау керек, кинотелек модельді есептеу жағынан көп-көп көмектесті. Және де осы менің қасымда жүрген біздің ғылыми хатшы Дәрменбаева Ақмарал, сізге де көп-көп рахмет осы документация жағынан көмек бергенге. Барлық келген совет мүшелерінен, сол рецензенттеріне Ердос Калимулловичтен Совет Булатқызы осы кеңес беріп жаңағы жұмысымды қарағаныма өте көп рахметімді айтамын. Барлық келген біздің кафедра оқытушыларына, докторанттарға, сіздердің келіп қолдап баға бергендеріңізге өте өте көп рахметімді айтамын. Бақтансыз рахмет. Спасибо. Переходим к следующему этапу. Совета для проведения тайного голосования необходимо избрать счетную комиссию в составе трех человек. Предлагается избрать счетную комиссию в следующем составе: доктор химических наук профессор Абукиров Ермеков Казинович, доктор химических наук профессор Бектенов Несуханов Жабарович и доктор PhD Нурлубаева Аша Нурлубаева. Возражений нет, прошу проголосовать. Кто против? За. Возражений нет. Объявляем перерыв для тайного голосования. Счетную комиссию приглашаю приступить к своим обязанностям.
Все, если вы не знаете,
Ваша фамилия? Ваша фамилия?
Счетной комиссии доктору химических наук Бексенову Назибхану Ажипаровичу. Так, результаты тайного голосования. Состав был избран. Так, протокол номер один. Заседание счетной комиссии. Избрана диссертационность Совета по специальности 6D0606 химия при Тарасском государственном университете имени Дулаты. От 4 декабря 2019 года слушали Тунгатарова С.А. об избрании председателя счетной комиссии. Решили председателем счетной комиссии избрать это доктор химических наук профессора Бектенова Несипуна Джапарыча. Член счетной комиссии Аубакиров Е.А. Дурлубаева А.А. Протокол номер два. Есть предложение утвердить протокол номер один заседания счетной комиссии. Кто за это предложение, прошу проголосовать. Кто против? Единогласно. Протокол номер два. Заседание счетной комиссии избранной диссертационной советы по специальности 6D0606 химия при Тарасском государственном университете имени Дулаты. От 4 декабря 2019 года состав избранной комиссии доцент профессор Бектен Н.А., доцент профессор Аубакиров Е.А., доктор Ph.D. Нурлыбаева А.А. А.Н. Комиссия избрана для подсчета голосов при тайном голосовании по диссертации Калмыхановой Маржан Сеитовны на соискание степени доктора философии PhD по специальности 6D0606 химия. С
Состав диссертационного совета утвержден в количестве 6 человек. Состав дополнительных с правом решающих голоса введены 5 человек, так как руководитель диссертации Бахту Кабикуновна была, поэтому 5 человек остался. Присутствовало на заседании 6 членов совета, в том числе докторов наук по профилю, рассматривали диссертация 5, розданы бюллетени 5, осталось нерозданных бюллетеней 1, оказалось в урне бюллетеней 5. Результаты голосования по вопросу ходатайства о присуждении степени доктора философии PhD по специальности 6D-0606 химия Калмаханова Маржан Сеидовна за 5, против 0, действительно, недействительный бюллетень 0. Председатель счетной комиссии ТКН профессор Бектен Н.А., члены комиссии Абакеев Е.А., Нурлыбаева А.Н. Спасибо. Есть предложение утвердить протокол номер 2 счетной комиссии. Кто за это предложение, прошу проголосовать. Кто против, воздержавшихся, нет, единогласно. Диссертационный совет при Тарасском государственном университете имени Дулати по специальности 6D0606 банальная химия ходатайствует перед комитетом по контролю в сфере образования и науки Монарха о присуждении Калмахановой Маржан Сеидовне степени доктора философии PhD по специальности химия. Поздравляю. Ну и далее, согласно положению комитета по контролю в сфере образования и науки Монарха, нам надо принять заключение совета по диссертационной работе Калмахановой. Проект заключения и классификационные признаки диссертации розданы всем членам совета. И какие будут замечания и предложения, пожалуйста, посмотрите. Первый, 1-1. Второй пункт случаев, практически получены следующие новые остальные научные результаты. Вот второй пункт работы получен следующие новые достоверные научные результаты. А вот 13-14 пунктов. Мог они некоторые, наверное, объединить. Там есть вот 4, 5, 3, 4, 5, 6, там, 7, они вложили написано, так что вот сократить. А, объединить или как-то вот перередактировать просто. Как-то там есть нормально. Какие есть предложения? Один или пять два?
Поздравляю.